Сәлем, достар. Сәлем. Менің атым Нұртас. Менің атым Мирас. Бүгін біз мектепте алған заттарымызды көрсететін боламыз. Бірінші, мынау сумка менікі. Ал мынау сумка менікі. Мынаның ішінде қалталары бар. Дұрыс, молодец. Және мына шетте зарядкеге тығатын бар. Аха. Менікінде де қалталар бар. Керемет. Келесі пенал кімдікі ол? Енді мына пенал менікі. Ал мынау пенал менікі. О, әдемі екен, Мирастікі де қара екен. Ал мына альбом менікі, мына альбом Мирастікі. Күшті екен, әдемі. Жарайсыңдар. Ал мына дәптер менікі. Общий тетрадьтар ма? Аха. Бәрін алыс. Мынау Бәрін дәптер аяққа қой. менікі. Ал мына қайшы менікі. Мынау дәптер де. Және Мынау мынау қайшы штрих, менікі. Менікі. Ал мынау штрих менікі. Тағы не бар екен? Ал мына екі өшіргіш менікі. Ал мынау менікі. Мына ұштағыш менікі, мына ұштағыш Мирастікі. Болды. Ішіне сал. Сал. Мынау өшіргіш. Клей. Ал мынау клей менікі. Ал мынау екі өшіргіш менікі. Саламыз ішіне қайтадан. Жақсы. Келесі. Келесі. Мынау менікі. Мына ручка Мирас екеуміздікі. Клей қалып кетті. Ал мына дәптер Мирас екеуміздің қолданатын қолданатын Қандай дәптерлер бар бұл жерде? Бұның Математика. Математика. Бұның ішінде математика дәптер бар. Математика дәптер, жазу дәптер, арбажол дәптер. Келесі. Дұрыс, көп екен. Дұрыс. Ал мынау біздің қап. Дәптер қаптайтындар ма? Ал мыналар біздің кітап, дәптер қаптағыштарымыз. Ал мынау қарандаш менікі. Ал мынау карандаш менікі. Мынау клей ағамдікі. Аналар ағамдікі. Тағы не бар? Мынау екеуі менікі. Ол не? Бұл Сызғыштар ма? иә, Ал мына екеуі менікі. Мынау штрих менікі. Тағы? Ал мынау гуашь інімдікі. Тағы да бізде басқа мынандай дәптерлер бар. Осы біздің мектеп құралдарымыз. Енді кеттік, киімдерімізді көреміз. Ал мынау менің кроссовкам. Ал мынау менің кроссовкам. Ал мынау менің туфлиім. Мынау Мынау костюм. Мынау біздің костюмдерім. мынау екеуі менікі. Мынау да менікі. Мынау екеуі менікі. О, дұрыс. Мынау менікі. Керемет екен. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.